Қазақстанның геодралық қарусыздану саясаты қазір өзектілігін танытып отыр. Ақштағы атақты қоғам қайраткері әрі Жаһандық қауіпсіздік институтының президенті Джонатан Гранов сұхбатында осылай деді. Айтуынша, 18 қаңтарда елбасының төрағалығымен өткен Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің отырысында қабылданған қорытынды әрі ресми құжат әлемде кеңінен насихатталуы тиіс. Халықаралық қауіпсіздік саласындағы танымал сарапшы елімізге ядролық қаруға қарсы қозғалыс пен дінаралық әрі мәдениаралық диалогтағы жетекшілігі үшін алғыс айтып отыр. Джонатан Гранов Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамалары өзге ел басшыларына үлгі боларлықтай деді. Нұрсұлтан Назарбаев әлем 21-ші ғасыр манифестінде зорлық зомбылықсыз әлем жайындағы ойымен бөлісті. Адамзат үшін маңызды, тиісті құжаттар тек Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесімен ғана шектеліп қалмауы тиіс. Манифест соғысты дәйекті жолмен жоюға шақырады. Әскери блоктардың орнына барлық ресурсты әлеуметтік экономикалық дамуға бағыттаған жөн. Бұл қазіргі уақытта аса өзекті мәселе. Осы ретте Қазақстан ядролық қарудан бас тарту бағытына үлкен үлес қосып отыр. Сіздердің елдеріңіз ядролық полигонды жауып тастап бүкіл әлемге үлгі көрсетті. Қазақстан тұрғындары мен президентке бар жақсылықты тілейміз.